Саламатсыздар ма? Бүгін біз 2 жылқы жарысы ойынын жасайтын боламыз. Ол үшін әдеттегенше рабочий столдан PowerPoint создать етіп, бірінші слайд бетін ашамыз, главная кіріп, макетке кіреміз, пустой слайд таңдаймыз. Конструкторға кіреміз, өзіміздің дайындап қойған фонымызды жүктейміз. Мінеки рисунок, файл, рабочий стол сақтап қойғанмын. Осыны қоямын. Енді вставкаға кіріп, өзімнің дайындап қойған жылқымның, флагтың және жаңағы бұлттың суретін қоямын. Мына жерден оң жақтан настройкалардың барлығын өзіміздің қалауымша өзгертіп, прозрачность қойсамын. Мінеки қостым. Яғни бүгін 2 жылқы жарысы ойынында анимацияға жолын жасайтын боламыз. Анимацияның жүретін жолын жасаймыз. Сонымен қатар жеңіске жеткен кездегі аплодисменті деген музыканың дауысын қосатын боламыз. Мінеки мен объектілерімді қостым. Қараңыздар, фондары кетпей қалыпты, PNG форматта деп жүктесем де. Енді оларды өшіру үшін удалить фон деген бастырманы басамыз. Осылай өзіміздің объектімізді сохранить изменение деп сақтаймыз. Мысалы, мінеки бұлтты басамын. Форматтың ішінде удалить фон. Мінеки сохранить изменение деймін. Енді жылқыны басып удалить фон деймін. Мінеки егер розовый болып кеткен бөліктер болса, сол бөліктерді пометь область для сохранения деген батырманы басып, өзіме сақтап алу керек жерлерді тағы да үстінен басып шығамын. Мінеки жерлер алынбай қалған. Мінеки сохранить батырмасын басамын. Мінеки болды. Енді барлығын размерін өзіміздің қалауымызша қойып шығамыз. Мінеки жылқының да размерін кішірейтейін. Мұнда қадам саны шектеусіз, өзіміз қалаған қадам санын орнатсақ болады, өзіміз қалаған объекттерді де орнатсақ болады. Сонымен қатар қазір аудионтты өзіміздің қалауымызша таңдап аудионтты қосатын боламыз. Мінеки копировать ставить дедім, бұлтты да, жауынгерді де. Яғни екінші топ мүшелері де осы объектпен қимылдайтын болады. Мінеки шетіндегі домалақты басып тұрып, солға қарай жылжытсам, осылай зеркально түрі шығады. Осылай тез-тез қойсақ болады. Мінеки барлығын ортаға қарай жылжытайын. Енді вставкаға кіріп фигураны басамын. Домалақ овалды таңдаймын. Яғни бұл біздің қазір батырмаларымыз болады. Бұлардың түстерін ауыстырамын. Сары топ және жасыл топқа. Мұнда кішкене формат фонына кіріп, кішкене прозрачность қосайық. Артық элементтер көп болып кеткен сияқты. Енді мына батырманы копировать ставить деп, екінші топқа да осындай батырма қоямын. Форматқа кіріп, дизайндарын өзгертіп аламыз. Мінеки бір топ сары топ болсын, ал екінші топ жасыл топ болсын. Енді вставкаға кіріп, мен 4 тапсырма енгізбекшімін. Надписті басып, бұлт тұрған жерге бірінші тапсырма деп енгіземін. Сөйтіп, флагқа дейін 4 тапсырма енгіземін. Сөйтіп, сәйкесінше екінші топқа да осылай 4 тапсырманы енгізіп шығамын. Және бұған шрифтін, түсін барлығын өзгертемін. Мен қазақша шрифтті жүктеп қойған болатынмын. Сол қазақша шрифттерді таңдаймын қазір. Форматқа кіріп, ақ түсті таңдадым. Линиясы қара болатындай қылып таңдадым. Екінші топқа да осыларды копировать етіп қойсақ болады. Мінеки
бірінші тапсырмаларға бұлт тұрады, қалған тапсырмаларда бұлт тұрмайды. Себебі осы бұлтты осы тапсырманың бойымен қимылдататын боламыз қазір. Мінекей флажок ортақ бір тапсырма болсын. Бұл 4-ші тапсырма болады қазір. Қазір бірінші топқа біз анимация жолын өзіміздің қалауымызша жасайық, ал екінші топқа анимация жолын линия бойынша жасайық. Мінекей осылай тапсырмаларды қойып шығамыз. Енді вставкаға кіріп, фигураны басып, мынандай бұлтты таңдадым. Яғни сол бұлттың ішіне қазір бізге сары топ жеңді, және екінші топта жасыл топ жеңді деген жазу шығатын болады. Яғни 4-ші тапсырманы орындағаннан кейін қай команда бірінші орындап бітеді, сол команда тағы да батырманы басқан кезде осы жазулар шығатын болады. Мінекей мышканың оң жағын басып изменить текст дедім. Яғни осы тура объектінің ішіне текст жазып жатырмын, бөлек надпис орнатқан жоқпын. Егер бөлек надпис орнататын болсақ, екі объектіні қосып группировать деген таңдау керек болады. Сол себепті мышканың оң жағын басып изменить надпис деп, осылай надписті бірден өзгертіп алсақ болады. Міне форматқа кіріп, ақ түсте тұра берсін бұлтымыз. Және мынау линиясын ақ түс қыламыз да, линиясын қара түсті қылып өзгертеміз. Мінекей. Енді жасыл деген сөзді жасыл түспен бояйық, ал сары деген сөзді сары түспен бояйық. Енді мына бұлтты басып көрейік, анимация кірейік. Мінекей анимацияны ашсақ, аста түсірсек, мінекей астында пользовательская деп тұр. Мінекей пользователь деген таңдаймыз. Және былай сызып, бұлттың жүру жолын сызып көрсетеміз. Яғни осылай сары топқа осындай өзіміз жол көрсететін боламыз, ал жасыл топқа анимацияға линия таңдаймыз. Мінекей екі рет басамыз, жолын көрсетіп болғаннан екі рет жеріп басамыз. Мінекей осылай сақталады. Жасыл точка бірінші точкасы, қызыл точка екінші точкасы. Енді басқа анимацияларды қоспас бұрын екінші тапсырма, үшінші тапсырма деп өзгеріп шығайық. Қазір осылай қалған бұлттың жолдарына осылай анимация қосып шығамыз. Болды, енді бұлтты басамыз. Қараңыздар, енді добавить анимацию демес бұрын біз триггер қосамыз. Яғни жаңағы бұлт қай кезде қимылдайды? По щелчку. Енді біз сары дөңгелектің атын табу керек. Біз форматқа кіреміз, область выделения басамыз. Яғни сарының аты овал 11 екен. Енді қайттан анимация кіріп, бұлтты басамыз, триггерді басып, по щелчку овал 11 дегенді басамыз. Яғни сарыны басқан кезде бұл бұлт жаңағы біз көрсеткен жолмен қимылдайды. Енді тағы анимация қосамыз, добавить анимацию деп пользовательскийді басамыз. Енді қараңыздар, осы біткен жерден бастап тағы да екінші жолды көрсетіп, екі рет басамыз. Осы жерге чик-чик деп екі рет басамыз. Мінекей қойылды. Қараңыздар, бұлтымыз мына жерге келіп тоқтады. Енді триггерді басамыз, по щелчку овал 11-ді басамыз. Мінекей
қойылды. Енді тағы да добавить анимацию дейміз. Пользовательский таңдаймыз. Тағы да енді 4-ші тапсырмаға баратын жолды бүйтіп басып Y чертеміз. Қойылды. Енді по щелчку овал 11 дейміз. Мінекей болтпен анимацияны аяқтадық. Облыс анимацияны қосып көрейік. Мінекей тұр. Енді жылқыны басамыз. Бұнда біз линия қояйық. Линияны басамыз. Қараңыздар, жылқы астаға қимылдап тұр. Қазір анимация тоқтаған кезде көрсетіледі. Мінекей қызыл точканы, так болт емес, мына жылқының қызыл точкасын, жылқыны басамыз, қайтып қызыл точканы басып тұрып, мінекей жылқыны жылжытамыз. Бұлт жылжып кетпесін. Жылқыны былай қасына қоямыз. Мінекей қойылды. Енді триггерге кіріп, овал 11 деген таңдаймыз. Яғни бұл да сары батырман басқан кезде жүретін болады. Тағы да добавить анимацию дейміз. Қайтадан линияны басамыз. Мінекей қайтадан мұнда түсіп тұр. Енді қараңыздар. Область анимациядан осы рисункты басып тұрып, овал 11-дің астына қойсақ, триггерге осы овал 11 автоматты түрде қосылады. Осылайда қоссақ болады, болмаса жаңағы триггер деген батырманы басу арқылы қоссақ болады. Овал 11 дегенді. Енді мына рисунок 6 деген бірінші болттың анимациясы, бірінші тапсырманың. Соның астына осы жылқының бірінші анимациясын қойып, мышканың оң жағын басып, запустить вместе с предыдущим деген таңдаймыз. Ал мынау екінші жылқыны басып, екінші тапсырманың астына қоямыз. Мінекей басып тұрып мені қойдым, алтының астына 4 түсті. Запуск вместе с предыдущим деп қоямыз. Яғни мына болт екінші тапсырмаға ауысқан кезде жылқы екінші тапсырмаға бірге ауысатын болады. Сондай настройка орнаттық. Енді келесі екінші тапсырмадан үшінші тапсырмаға ауысатын жылқыны жылжыту керекпіз. Мінекей жасыл точкасын екінші тапсырмаға қоям, қызыл точкасын үшінші тапсырмаға қоямын. Мінекей сонда осындай бізде прозрачный жылқының суреттері шығады. Яғни бұл екінші жылқының суреттері. Енді тағы да добавить анимацию дейміз. Линияны басамыз. Мінекей бұның да енді жасылын екінші тапсырмаға қоямын, ал қызыл точкасын төртінші тапсырмаға қоямын. Мінекей. Енді область анимацияда рисунок 4 деп тұрғанды осы триггер овал 11-ді орнатамын. Мінекей қараңыз, рисунок 4 деген овал 11-дің астына түсті. Запуск вместе с предыдущим деп қосамын. Яғни рисунок 6 деген ол біздегі болттың анимациясы. Яғни 2-ден 4-ке өтетін болттың анимациясы. Тексеріп көрейік. Қараңыздар, сарыны басамыз. Мінекей қараңыздар, біздің көрсеткен жол бойынша болт қимылдады. Мінекей ал жылқы линиямен келе жатыр. Және мені 4-ші тапсырмаға түсті. Мінекей. Яғни жаңағы жылқының анимациясы запуск вместе с предыдущим дегенді қоссақ, осылай екеуі бірге қимылдайтын болады. Енді мұнда длительностьке 1 секундтан қойып шығамыз барлығына. Мінекей жылқы мен болттар бір-бірімен сәйкестендіріп қимылдайтын болды. Енді болтты басамыз. Мінекей жеңді деген возникновение деген анимацияны таңдаймыз. Триггерді басып по щелчку овал 11 деген таңдаймыз. Мінекей 4-ші болып түсті. Яғни 4-ші рет жеткен кезде осы шығады. 1 рет жеткен кезде бірінші тапсырмадан екінші тапсырмаға болтпен жылқы қимылдайды. 2 рет жеткен кезде келесі тапсырмаға жылқы мен болт қимылдайды. 3-ші ретте сондай. Ал 4-ші рет жеткен кезде осы біздің сөзіміз возникновение болады. Жеңді деген сөз шығады. Тексеріп көрейік. 1 рет бастық, 2-ші тапсырмаға өтті. 2 объект 3-ші тапсырмаға өтті. 4-ші тапсырмаға өтті. 4-ші рет шертіп едім.
сары топ жеңді деген жазу шықты. Енді бұған дауыс қосу үшін осы анимацияны 2 рет басамыз. Звук деген жерге кіріп, мінекей аплодисменты деп тұр. Соны қоса саламыз. Өзіміз қалаған звукты осы жерден қоса берсек болады. Мінекей қосылды. Енді осының бұлтты басып, анимация пабрасу дегенді басып, екінші топқа да осы анимацияны қосамыз. Мінекей қосылды. Енді мына жылқының анимацияларын біз екінші жылқыға копировать етіп қоятын болсақ, бұл жылқы бізде мына солға қарай емес, оңға қарай жылжып кететін болады. Сол себепті бұл бізде бұл жол біз үшін жарамайды. Сол үшін біз бұл копированияны екінші жылқыға қолдана алмаймыз. Сол себепті екінші жылқыға қайтадан жаңағы бірінші топқа жасағанымыздай жылқы мен болтқа жеке-жеке анимация қосып шығамыз. Мінекей жасыл топ жеңді дегенге триггер қосылмады, қазір соңында қосамыз. Мінекей бірінші тапсырманың артында тұрған бұлтты басамын. Мінекей бұнда линия орнатып шығайын. Линияны басамыз. Мінекей астына қимылдап тұр. Бұл бұлттың қызыл қазір копиясы шығады. Мінекей қызыл батырма точкасын басып екінші тапсырмаға қоямын. Мінекей қойылды. Триггерді басамын, по щелчку овал 12-ні таңдаймын. Бұл жасыл кнопканың атауы овал 12. Добавить анимацию деймін, линияны басамын. Мінекей. Енді мынау қараңыздар, қызыл точкасын үшінші тапсырмаға қоямын, жасыл точкасын екінші тапсырмаға қоямын. Мінекей. Тағы триггерді басып, по щелчку овал 12-ні басамын. Мінекей облыс анимациясында автоматты түрде овал 12-ның астына түсіп жатыр. Тағы да линияны басамын. Қайтадан қызыл точкасын 4-ші тапсырмаға қоямын бұл жолы, ал жасыл точкасын 3-ші тапсырмаға қоямын. Енді триггерге кіріп, овал 12-ні орнатамыз. Болмаса бұлай мышканы басып тұрып, осылай переместете салсақ та болады. Енді біз жылқыға анимациялар орнатып шығамыз. Жылқыны басамыз, линияны басамыз. Мінекей, жылқы астына қимылдап кетті. Оны солға қарай жылжыту үшін қызыл точкасын басып, екінші тапсырмаға қоямыз. Триггерге овал 12-ні орнатамыз. Осылай добавить анимацию деп тағы да линияны қосып, екіншіден үшінші тапсырмаға өтетіндей орнатамыз. Сөйтіп тағы да үшіншіден төртінші тапсырмаға өтетіндей орнатып, анимацияларын қойып шығамыз. Енді облыс анимация кіріп, бірінші тапсырмадан екінші тапсырмаға қимылдайтын болттың астына, бірінші тапсырмадан екінші тапсырмаға қимылдайтын жылқыны қоямыз. Екінші тапсырмадан үшінші тапсырмаға қимылдайтын болттың астына, екіден үшінші тапсырмаға қимылдайтын жылқыны, және сәйкесінше 3-тен 4-ке қимылдайтын болттың астына, 3-тен 4-ке қимылдайтын жылқыны қойып, сәйкес жаңа қимылдайтын жылқы мен болттарды мышканы оң жағын басып, запуск с предыдущим дегенді таңдап орнатып шығамыз.
Сонымен қатар длительностьтеріне кіріп 1 секундтарды қоюды ұмыт кетпейміз. Мінекей барлығына 1 секунд қойып шығамыз. Мінекей біздің жұмыс дайын болды. Енді показ сайдан басып тексерсек болады. Мінекей жасылды басамыз, сарыны басамыз. Мінекей сарыны бастым. Екінші тапсырмаға жылқы да бұлтта қимылдады. Жасылды бастым. Екінші тапсырмаға жылқы да бұлтта қимылдады. Сарыны бастым. Мінекей жасылды бастым. Жасылды тағы да бір рет басайық. Мінекей жасыл топ жеңілдетеді. Енді сарыны басайық. Мінекей осылай ойындар құрсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.